Кеш жарық ханымдар мен мырзалар, сіздермен Қазақ концерттің шаңырағында қауышқанымызға бек қуаныштымыз. Бүгін елордамыздың төрінде сізбен біздің бас қосуымызға себеп болған заманның заңғар тұлғасы, мемлекет және қоғам қайраткері, ксср мәдениет министрі қызметін атқарған Жексенбек Еркінбекұлының 90 жылдық мерейтойы. Ендеше қазақ еліне, елінің перзентіне деген құрметіне, Серіктей ұлының әкесіне деген сағынышынан туған жер дауысы атты концертімізге қош келдіңіздер.
Концерт для фортепиано с оркестром – одно из ярких и технически сложных произведений композитора, где мастерски представлен как солирующий рояль, так и симфонический оркестр, а музыка насыщена драматизмом, лирикой с использованием интонации народной мелодики. За роялем автор, заслуженный деятель Казахстана, композитор, пианист Серик Еркембеков, дирижер, заслуженный деятель Казахстана Абзал Мухиддинов.
Халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты Асқар Мұқият. Thank you.
прозвучала композиция «Folk Dance» в исполнении струнного состава Государственного оркестра «Академия солистов». Дирижер Серик Еркбеков. Thank you.
Саджана Мурзалиева, Нуркен Яхияев, Кюсандата, автор, композитор Серік Еркінбеков. Следующее произведение автор написал памяти павшим героям Великой Отечественной войны. Это важная тема для всего мирового пространства. Как известно всем, в этом году мы отмечаем 75-летие победы в Великой Отечественной войне.
Итак, пролог из балета «Вечный огонь». Thank you.
халықаралық конкурстардың лауреаты Гүлнар Көшенова. Халық даналығы отан отбасынан басталады дейді. Бұл қағиданы Еркінбековтер әулеті де дәлелдеп келе жатыр. Әкеден балаға тек есім емес, ар мен абырой, адамгершілік пен отан сүйгіштік те мирас болып қалғандай. Жексенбек ағамыздың ізін жалғап, өмір жолын үлгі еткен Серік Еркінбековтің шығармасы «Отаным». Сөзі мемлекеттік сыйлықтың иегері Шота Уәлихановтікі. Заслуженный деятель Казахстана Мир Байнеш.
Ержан Саипов, Альфия Каримова, Бибігүл Жанузак, Мейір Байнеш. Государственный симфонический оркестр Академия солистов. Дирижер Берік Батырхан. Наша його мозга, то за сутра ремень.
смешанный хор Государственного театра Астана Мюзикл с композицией «Увидимся». И не случайно мы завершаем наш концерт этой композицией, потому что она олицетворяет наши искренние чувства. Дамы и господа, мы выражаем благодарность коллективу Государственной концертной организации «Казахконцерт» во главе с заслуженным деятелем Казахстана Жеңіс Сейдуллаұлы, симфоническому оркестру «Академия солистов» и художественному руководителю народной артистки Казахстана, Казахстанның еңбек ері Айман Мұсаходжаевой, хору филармонии Акимата города Нур-Султан и Казахского национального университета искусств, руководители, заслуженный деятель Казахстана Гульмира Куттабадамова, Батыржан Смахов. Также дирижерам, заслуженному деятелю Казахстана Абзалу Мухиддинову, Ернар Нуртазину, Берек Батырхану, а также всем артистам, которые приняли участие. Ну и, конечно же, особенная благодарность автору сегодняшнего вечера, заслуженному деятелю Казахстана, композитору, пианисту, маэстро Серик Еркенбекову. Құрметті қауым, қазақ өнері мен мәдениетінің дамуы мен тұрақтануына зор үлесін қосқан арда азамат Жексенбек Еркінбекұлының 90 жылдығына арналған концертіміз өзінің мәресіне жетті. Кешті сіздер үшін жүргізген мен, Марат Айтынбай, келесі кездескенше күн жақсы, бай қуатты болайық.